Жалғастырайық. Шығыс Қазақстан облысында алапат өрт, Зайсан, Алтай, Ұлан және Глубокай ауданында құрғақ шөп жанып жатыр. Ал Өскемен қаласында саяжай мен жеке үйлер және кейбір коммерциялық нысандар жанып кетті. Өңірдегі өрт сөндірушілерге кешеден бері 60-қа жуық шақыру түскен. Аймақтағы қазіргі ахуалды тілшіміз Олжас Керейханнан біз дәл қазір білсек, өрт сөнді ме? Қайырлы таң, Алла. Айтып келмейтін алапат өрт әлі толық сөнген жоқ. Құрап тұрған шөп тұтанған соң сөндіруге дес бермей жатыр. Кешеден бері тоқтаусыз соққан боранда жағдайды мүлде қиындатып жіберді. Қазір Ұлан, Зайсан, Күршім, Алтай аудандағы өрт әлі толық сөнген жоқ. Дәл бүгінге дейін 2000 гектардай жер жанып кеткен. Өрттің нақты аумағы әлі толық анықталған жоқ. Жалпы әр аудандағы өрттің көлемі әртүрлі. Ең ауқымдысы Ұлан ауданының Борсақ ауылының маңында болып жатыр. Ол жерде 600 гектардай жер өртеніп кетті. Тілсіз жаумен күреске жалпы облыста 120-ға жоқ техника, 800-ге жоқ адам жұмылдырылды. Тек өрт сөндірушілер емес, орман шаруашылығы мамандары және қорғаныс министрлігінің сарбаздары да көмектесті. Сонымен қатар бір Ми-8 тікұшағы да тартылды. Алла. Олжас, ал өрттен зардап шеккендер бар ма? Өткен түнде Өскеменде жаңбыр жауыпты. Өрттің сөнуіне әсер еткен болар. Төтенше жағдайлар қызметі таратқан ақпарат бойынша өрттен ешкім зардап шекпеген. Ауқымды өрттің көбі далада. Өскеменге таңға жуық аздап жауын жауды. Бұл жалынды толық сөндірмесе де өрттің арғы қарай өршімеуіне өрт септігін тигізіп жатыр. Өткен түнде Өскеменнің шетіндегі Согра ықшам ауданында тағы да хушөп өртенді. Желдірілген жалын лезде таралып, сол маңдағы спорттық құралдар сақтайтын қойма мен жеке үйді шарпыған. Қазір сол нысанға келген шығын анықталып жатыр. Алла. Сіздің толық ақпаратыңызға рахмет.